Екінші сынып оқушысы Виктор Новоселов 4 жасар баланы судан құтқарып қалды. Ол достарымен бірге көрші үйдің ауласында ойнап жүрген жеткіншектің батпаққа түсіп кеткенін көріп, Виктордан басқасының барлығы көмек шақыруға жүгіріп кеткен. Мектеп оқушысы суға қарай ұмтылып, батып бара жатқан баланың суға тұншығып қалмау үшін көмек келгенше қолынан тартып ұстап тұрады. Осы оқиғаға байланысты қалалық төтенше жағдайлар басқармасында баспасөз мәслихат ұйымдастырылды. Оның барысында кішкентай Витя оқиғаның қалай болғанын айтып, барлық адамдардың бір-біріне көмектесуі керек екенін атап өтті. Виктор Новоселовтың сөзіне қарағанда 4 жасар бала ойнап жүріп, үйлердің бірінің бақшасына жиналған батпақ суға түсіп кеткен. 8 жастағы баланың батыл іс-әрекеті болмағанда бүлдіршінді батпақ су тартып алар еді. Төтенше жағдайлар басқармасы өкілдерінің мәліметінше қазірде кішкентай батыр баланы марапаттауға қажетті құжаттар әзірленуде. Бұған қоса оны таяу арада ресми түрде жас құтқарушылар мектебіне шақыру жоспарланған. Баспасөз мәслихаты барысында төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері Виктор Новоселовтың ата-анасына алғыс білдірді. Все должны спасать этого мальчика. Барлығы көмекке келу керек еді. Мұндайда байбалам салып кетіп қалуға болмайды. Себебі құтқарушылар жеткенше бала тұншығып қалуы мүмкін. Сондықтан ешқайда жүгірмей, қолынан ұстап, мүмкіндігінше тартып алу керек болды.